Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қала әкімі 30-шы тамыз конституция күніне орай 10 күндік жариялаған болатын ата заңым айбарым деп аталатын мерекелік кеш осы бағдарламаның жалғасы. Жалпы жиында ата заңымыздың отандастарымыздың өмірінен алатын орны мен мән маңызы жайында баяндамалар оқылды. Сондай патриоттық әндер шырқалып, кештің ажарын аша түсті. Сонымен қатар қаламызда ел дамуында сүбелі үлес қосып тынбай еңбек етіп жүргендер қала әкімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Ата заңым қадірлі де қасиетті орнатқан шындықпен әділетті. Осы мазмұнда Түркістанның жас ақындары өзек жарты жырларымен бөлісті. Елінің ертеңін ойлаған жастар ата заңымыздың 18 жылдық мерейтойын жыр шашумен бастады. Қабылданған қандай заң болмасын орындалуымен құнды. Ата заңымызда Қазақстан Республикасының азаматтары мен олардың өмірін бәрінен маңызды екендігін атап көрсеткен. Тіпті елімізде тату-тәтті тұрып жатқан 130-дан астам ұлт өкілдері де конституцияның бүге шүгесіне дейін көкейлеріне қондырған. 1995 жылы 30-шы тамыздағы бүкіл халықтық референдумда қабылдаған біздің ата заңымыздың бүгінгі берген жұмысының әрекетінің нәтижесі осы елімізде қазір тұрақты даму, саяси қалыпты жағдай, экономикалық өрлеу сынды игі нәтижелер беріп отыр. Бұның басты себебі біздің ойлайым, осы біздің ата заңымыздың өміршеңдігінде, ата заңымыздың осы халықтың даму үрдісіне қолайлы жағдай жасауында. Сонымен қатар тағы бір ата заңда атап өтетін мәселе бұл Қазақстанда тұратын барлық ұлттар мен ұлыстар үшін, барлық азаматтар үшін тең жағдай жасауында. Құқық қорғау органдары қызметкерлері жиналғандарға ата заңымыздың еліміздегі басты құжат екендігін, ондағы әрбір тармақ баптарындағы талаптардың орындалуындағы маңыздылығын ұғындырды. Салтанатты шара барысында қала әкімі тарапынан еліміздің өсіп өркендеу жолында қарыштап үлес қосып жүрген түрлі сала мамандары марапатқа қол жеткізді. Азаматтардың правасын қорғау, мемлекеттің ішкі сыртқы саясатын қолдау және де түрлі мына экономикалық жетістікке жетудің нәтижесі осы ата заңымыздың аясында екеніне біз ешқандай даусыз, оған күмән жоқ деп білеміз. Мынау ата заңымыз қабылданғаннан кейін мынау қос палаталы парламент құрылды, білесіздер. Сот жүйесінде реформалар жасалынды. Президенттік билік өкілдігі іске асты. Артығай Абдрашитова мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің қызметкері мерекелік шарада әкім алғыс хатына ие болды. Үш тұғырлы тіл саясатын берік ұстанған азаматша ата заңымыздың тұтастығы тіл саясатын үстемдігі деп біледі. Жалпы айтқанда біздің Түркістанда өзге ұлт өкілдері көп екені бәріне мәлім. Сондықтан да біз қазақ тілін жалпы алфавиттен емес, іс қағаздарын дұрыс жүргізу, жаңалдегі өтініш, бұйрықтарды дұрыс жүргізу мақсатында үйретіледі. Ағылшын тілі білесіздер, халықаралық тілдердің бірі. Сондықтан да Қазақстан Республикасының президенті айтқандай, әрбір азамат үш тілді жетік меңгеру керек деп ойлаймын. Конституция күніне арналған мерекелік жиын соңында қалалық мәдениет үйінің бастамасымен ұйымдастырылған концерттік бағдарлама келген көрермен назарына ұсынылды. Ақмарал Ғаниқызы, Олжас Тілесұлы, Антон Лещенко, Тұран, Түркістан.